Екінші оқиға. Қасқырларға қызын қалдырып қашқан филология ғылымдарының докторы профессор Мекемтас Мырзахметовтың балалық шағы ашаршылық зұлматпен тұспа-тұс келген. Мекемтас Мырзахметұлы 1930 жылы 9 мамырда Жуалы өңіріндегі Майтөбе ауылында, қазіргі Түлкібас ауданы, оңтүстік Қазақстан облысы, орта шаруа отбасында дүниеге келген. Ол анасынан естіген және өзінің жадында еміс-еміс қалған ашаршылық қасіреті жайлы анасы бала кезінде қоңырлық таныта бастаса болды, қап, сонда сені тастап кеткенінде жөн болатын еді деп айта беретінін еске алды. Бұл сөздердің оның соншалықты күңіреніп айтатыны мен амалсыз тыныш қалатынмын. 15 жасқа келгенде анамның сол бір жұмбақ сөзді әрдайым неге айтатынын сұрамақ болдым. Бұл оның қайтыс болғанына 1 жыл бұрын болған еді. Шешем көз жасын сүрте отырып мына жайтты баяндады. 1933 жылы ерте көктемі. Аштық ауылымызды түгелдей дерлік жалмап кеткен ең бір қасіретті шақ екен. Шешеміз ажал тырнағының қашып көрші қысақтағы туыстарына кетпек болыпты. Кішкене қарындасымды қолына көтеріп етегінен ұстаған 2 жасармен қасындамын. Жолға шықты. Ол шетінен колхоздың бақшасы болатын. Жалғыз аяқ соқпаққа түскеніміз сол екен, алдымыздан ұялы қасқыр шыға келіпті. 100 шақырымға дейін айнала төңірекке ол кезде үй малы әлде қашан біткен. Сондықтан да аш қасқырлар топтасып алып, әр жерде адамдарға шабатын болыпты. Бұрын мұндайды елестіп көрмеген екен дейді ол. Анасы айғайлап жұртты көмекке шақырған, бірақ жақын маңда ешкім болмапты. Осы жағдайда Мекемтас Мырзахметовтың анасы өміріндегі ең қиын әрі ауыр шешім қабылдайды. Қасқырлар жайлап жақындап қаумалаққа көшеді. Шешем қатты қысылған. Не қасқырлар бізді талап тастайды, не ол балалардың бірін қалдырып, екіншісімен қашып құтылуы тиіс. Қызын жерге қойыпты да мені көтеріп кері қашыпты. Ауылдан адамдар келіп жаңағы жерге қайтып келсе, қарындасымнан ештеңе де қалмапты. Жанбай жатып сөнген сол қарындасыма мен өмір бойы қарыздармын дейді Мекемтас Мырзахметов. Анасының әңгімесінен кейін мені неліктен қалдырмадыңыз деп сұраған ол, ұл қажеттірек болды ғой деген жауап алған. Дегенмен аяулы анамның өмір бойы қандай қайғылы сезіммен аралы алмағаны, өзі туралы не ойлағанын түсінудің өзі мүмкін емес. Әрі де қарғыс атқыр аштықтың кесірі дейді ол. Мекемтас Мырзахметов бұрынырақ тілшілерге берген сұхбатында 1933 жылы көктемде адамдарға тұқымдық астықты бермегенін, ал берген жағдайда сөзсіз жеп тауысатынын айтқан. Дәл сол жылы самолеттің егістік алқаптары үстінде арлы-берлі ұшып астықты қалай сепкенінде есінде. Самолет бұрылыс жасап бидай жақында түскен жерлерге әбден ашыққан адамдар тауықша үймелесті. Көп адам дейді есіне алып.